Assalamu alaikum ardakta ağayın. Jetsu arnasında akelerdin ängimesi xabarı. Studiyamızdın bugünkü konağı Aksu Eskelde Audanın kürmetti azamatı, belgili kayratker Merman Tileuberdinov Tileuberdi ola ağamız. Hoş geldiniz. Rahmet. Merman ağa, biz akelerdin ängimesinde akelerdin kazırgı ata qabroyı bedeli jaylı qozğaymız ängimeni. Kazırgı kezde mınau akelerdin ängimesi sahnanın sırtınan çıqadı. Ас үйде үстел басынан ғана шығады деген пікірлер бар. Сіз бұл пікірлермен келісесіз бе? Әңгімені осыдан бастасақ. Біріншіден, мынау бағдарламаларыңыз дұрыс жақсы бағдарлама екен. Мен өзім хабарласқан екен бірінші рет естіп отырмын. Бұл ұрпақ тәрбиелеудегі жастарды, балалар тәрбиелеудегі әкенің орнын көрсететін баланы дұрыс тәрбие берудегі әкенің орны мен рөлін көрсететін жақсы бағдарлама екен. Рахмет аға. Мұраларыңызды құптаймын. Мына бағдарламаңыз осындай өміршең болсын. Жалпы өте дұрыс бағдарлама, мұраларын қолдаймын. Мынау айтқаның кейін мен шын көңілме жақсы ниетпен келіп отырмын. Рахмет аға. Ал енді мынау әкелердің жаңағы сахна сыртында Әкелерің сөз естімей қала ма деген сұрақ қой. Иә, түсінікті ғой енді. Әке дастархан басында күбір деген сөзден енді өмір болғаннан кейін болады ғой енді ондай. Әр түрлі мал аласы сыртында, адам аласы ішінде дейді. Сондықтан ол әр түрлі әркім мінез құлқы, тәлім тәрбиесі әр түрлі болады ғой. Сондықтан енді кейбіреулер жасқақ болады, кейбіреулер батыл болады, кейбіреулер үргөкірек болады. Енді әртүрлі бар. Енді бәрін бір неге келтіріп айтуға болмайды. Бірақ дегенмен де кішкене енді ол өмірдің аты өмір ғой. Ондай соқтанып кететін ондай әңгімелер де бар. Сыртқа шыға алмай. Енді қазір кезде мынау біз тәуелсіздік алғаннан кейін кезде біздің мынау қазіргі біздің барлық әңгімеміз, барлық ісіміз, саясатымыз әрбір дүнге мына қазақ елін, қазақ мемлекетін тарихта орнын көрсетіп, осы тәуелсіздігімізді алғаннан кейінгі егеменді еліміздің елеулі азаматтарын айтып, қазақтың жалпы тарихта орынды азаттығымызды айшықтап, тәуелсіздігімізді тұғырлайды ғой бәріміздің ортақ мақсатымыз. Осы алған тәуелсіздігімізді тұғырлайтып, мына жастарымызды рухты етіп тәрбиелеуде бұл атаның жалпы атаның, ананың да рөлі ерекше. Сонда мына бағдарламаларын қолдаймын. Енді ондайлар болар, бірақ негізі бәрін олдай деп айтуға енді мен енді дәтім бармайды. Бірақ енді қазақ отбасына жат, мысалы, әлсіз әке, адуынды ана деген дүниені көзіміз көріп жүр. Осының себебі неде аға? Бұның бәрі біз қай жерден қателесіп кеттік? Бұның бәрі тәрбиеге байланысты ғой. Анау біздің әкелеріміздің алған тәрбиесі көрген енді біздің әкелер мынау соғыстан кейінгі жылдары көбінде енді әлгі орыс болып кеттік, араққа жақын дейміз. Оған мынау өмір кінәлі. Өйткені Ұлы Отан соғысының алдында ашаршылық болды. Репрессия болды. Біздің халық кішкене жасқанып қалды. Ішімізден тыңшылар көп болды. Бірін-бірі сатты. Жақсы тамақ ішіп, дұрыс киіп, дұрыс сөйлесе, ашық пікірін айтса, мынау өкіметке қарсы айтты деп, мысалы, бірін-бірі жеткізіп, сондай әлгі қудалауға түсіртіп, мысалы, Ілияс Жансүгіров атамыз, Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин сияқты, Ахмет Байтұрсынов енді айтса, талай осы біздің қазақтың бетке ұстар мақтаныштары осындай құрбан болып кетті ғой. Соның себебінен болсы халық кішкене жасқаншақ болып қалғандары бар ол. Енді Мейірбан аға, былай алып қарасақ, бұйыртса Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығын аяқ басып жатыр. 30 жыл аз уақыт па? Соның бәрін қалпына келтіру, рухымызды көтеруге. 30 жыл жалпы енді адам жасына санағанда бірталай жас. Өйткені мысалы келесі жыл тәуелсіздіктің құрдастарының өзі 30-ға келеді. Сондықтан енді ал ұлттар билеуге жалпы дұрыс уақыт, жеткілікті уақыт. Бірақ әлі қалыптаса алмай жатырмыз. Шындап келгенде
Қазақтың мәтеліне салсақ, 50 жылда ел жаңа дейді. 50 жылда ел жаңа дейді. 100 жылда қазан дейді, бірақ енді мына жерде 30 жыл дегенде, дегенмен де біздің әлі мына біріншіден білім саласын әрбір келген министр өзін көрсету үшін мына жастарды енді эксперимент жасап бітті. Е, рас айтасыз. Рас қой енді. Рас. Әрбір министр өзін көрсеткісі келеді ме? Бізде бір қалыптасқан мынандай тұрғыда, мынандай қалыппен біз жастарымызды тәрбиелеу керек деген осы ұлттық тұрғыдағы бағдарлама әлі жоқ деп мен есептеймін. Міне енді ғана кітаптардың өзінде неше әлгі аударып, неше бөлдіріп, кім әлгі өткізіп жібереді бағдарламасы, соның әлгі бағдарламасы кітапқа кіріп кетеді ғой. Талай әлгі әліппені біресе қабылдаймыз, біресе алып тастаймыз мысалы. Соны бастауыштан бастаған өзі. Сонда оның өзі осы. Келесі оқу жылына сол әліппе қайтадан қабылданады деген әңгіме бар. Иә, әліппеден басталатын дүние ғой. Тәрбиенің бәрі де осы қазақтың салт-дәстүрлері ол керемет болған ғой тегі. Сондықтан осы қазақтың ұлттық тәрбиелері бізге көп әсер етті. Өйткені ізеттілік, адамгершілік, қазір имандылық деп айтамыз. Мінекей соның бәрін біз әлі жақсы балаға толықтай тәрбие беріп біткеніміз жоқ. Әлем бойынша жер көлемінен Қазақстан 9-шы орын алады. Бұны мектеп жасындағы баланың барлығы да біледі. Енді осындай ұланғайыр алқапты, атырапты ұстап тұру үшін қазақтың саны көп болу керек. Бүгінде 18 миллионның үстінде ғана халық бармыз. Оның 12 миллионнан астамы қазақ. Бізде мүмкін демографиялық саясатта дұрыс емес шығар. Бізге демографиялық саясатта бізде әлеуметтік тұрғыда бұл мәселені шешу керек. Біріншіден, мынау аналардың жағдайын жасау керек. Өмірге нәресте әкелгеннен кейін ол балаға мысалы біздің келешегіміз, біздің алдыңғы ұрпағымыз, мына демография қазақтарын санын көбейту үшін бізге аналарға жағдай жасауымыз керек. Ол ана алаңдамау керек. Мен ертең мына балаға тамақ бере алмаймын, мынаған күн көре алмаймыз. Қазіргілердің бәрі есепті ғой жастар. Бірден, екіден артық бармайды. Өйткені қиын замада бұларды мен қалай өсірем, жетім жертек болып қалады, тентірек қалады, детдомға кетіп қалады дегендей қауіптер бар. Сол үшін балаларға, аналарға бәр жағдай жасау керек. Балаға туғаннан кейін 3 жылға дейін толықтай төлеу керек. Төлеуден кейін әрбір балаға жеке-жеке төлеп отырып, отбасына табысы балаларға, жаңағы балалардың өз өкімет берген қаражаты толықтай жетіп, әлгі ешқандай таршылық көрмеу керек. Сонда ана 2020 жылдан бастап өкімет осы мәселені қолға алды. 4 балаға 41 деңе мың, 5 балаға 51 деңе мың, 6-7 балаға 60-70 мыңнан ақша беріп отыр ай сайын. Бұл аз ба? Әлі де аз да, дұрыстап жасау керек. Бұны енді қасымызда көрші Россияның өзі көрмейсіз. Материалдық капитал дегеннің өзі қаншаға тұрады. Қазір міне әрбір әлгі 5-6 айлық баладан да бастап бәріне 5 мыңнан беріп жатыр. Рубльден. Көрдіңіз ғой. Жағдайын жасап жатыр. Олар да қазір қолға алып жатыр. Бізге осы саясатты қолға алып кәдімгі аналарға жасау керек. Сонда болады. Мынау өзіңіз секілді егделі ағаларымызбен сөйлескен кезде мына советтік жүйенің кейбір артықшылықтарын айтып жататын еді. Совет заманында көп балалылардың жағдайы жақсы болды ма сонда? Жалпы жаман болған жоқ. Ол кейде енді бізде әлген ондайлар бар, енді мен бұл системада да істедім. Иә, сон әдейі сізге сұрақ тұрғызып отырмын. Түсініп отырмын. Оның көп нәрсесі жақсылығы, артықшылығы да бар. Оны бізде көбіндегілерге саясаткерлер бар, әлгі тырнақшаның ішіндегілер. Әлгі өздерін опай жинау үшін кеп жатып кеп жамандайды. Ол өткеннен күл алмау керек, от алу керек деген бір жақсы мақал бар. Өйткені жаманын алмай бізге жақсыны алу керек. Оған әлгі оған намыстанбау керек. Тарсын бұл, бұл өткен өмірден, өткен сынақтан, өткен өмірге ыңғайланған дүниелер ғой. Ол кездегі совет үкіметіндегі балаларға, аналарға сол кездегі жағдаймен есептегенде дұрыс жағдайлар жасалған. Енді мысалы қазір ол кезде 9-10 анаға мадгрейіне береді, қазір 7 анаға береді. Мен көрдіңіз бе жағдайын жасап. Сондықтан да жақсы-жақсы жағдайларды алып, ол балаларға төлемақыны көбейту керек. Әлі де көбейту керек. Анау ол біз жасадық деген енді тоқмейілсіген болмайды. Иә.
Бирок сол советтик система айел менен эркекти теңестиремиз деп айелдерди аналарымызды тракторга мингизди, каршыга ошурду, бийликке араластырды. Азыр мына дәстүрлі қазақ отбасындағы құндылықтан айырылып қалуымыздың басты себебі де осы гендерлік саясаттың бір сарқыншағы деп айтылады. Келісесіз бе бұны? Енді оның да бар, оны әлгі біздің енді қолымызға бізге теңдік әперді, билік алды, бізге билік берді деп енді асыра сілтейтін енді әпкелеріміз, қарындастарымыз, қыздарымыз бар енді. Ол рас. Қазақ айтады ғой, ақылды әйел жігіттің басын төрге апарады дейді. Ақылсыз әйел жігітті көрге апарады дейді. Сондықтан енді ол кейбір әйелдер қандай жағдайда, қандай лауазымда істеп жүрсе де жолдасын құрметтеп, одан төрге отырмай, даже дастархан басында да төрге отырғызып, әр уақытта құрметтеп, бала шағаларына тәлім тәрбие беруге әкенің рөлін көтеріп отырады. Ұрпақтың санасына салт-дәстүрді сіңіретін ата-әжелер. Бұл қазақ қоғамында бар мектеп еді. Ата-әжелер деген мектеп. Дұрыс айтасыз. Әр үйдің үлкен баласы ата-әжесінің баласы еді. Әжесінің айналайын тыңдайтын, атасының ақылын тыңдайтын еді. Содан жақсы азамат болады. Қазіргі кезде мына қалалық тіршілік, урбанизация дейміз. Сол ауылдағы ата-әжелерімізді әкеліп қуықтай тар төрт қабырғаға қамап қойып жатырмыз. Осы тәрбиеден айырылып қалғанымыз жоқ па? Өзіңіз де ата әжесіз ғой. Енді бұл балаға енді қазір мен өзіміз ата енді әже болып отырғаннан кейін қазір біз ойлаймыз, балаға көп тәрбие беретін септігі тиетін деп айтайық. Осы ата менен әжеңде орны ерекше. Мысалы, мен де өзім немерелерім айтып жатам, рухта сөйлеп, орысша сөйлеп қояды. Біздің балаларында орыс жоққан, ұлым ғана қазақша оқыды, ана алдындағы екеуі де орыс жоққан. Орысша сөйлеп қояды. Әлі үйретіп келе жатырмыз. Қазақша сөйлеңдер, қазақша айтыңдар деп. Ана немерелерде кейде мектепке қоғамда ортасында бұлар орысша сөйлеп қояды. Мен айтам, болы сөйлеңдер, үйде қазақша сөйлеңдер. Қазақтың тілін, қазақтың мәртебесін арттырып, қазақтың тілі ең әдем тілдердің бірі деп айтамын. Кезінде үлкендеріңізді орысша оқытуға ол мәжбүрлік болды ма? Жоқ. Мәжбүрлік болды ғой. Мысалы, мен енді өзім басымнан айтайын. Баяғыда жаңағы мен енді жас кезде спортпен айналысып, кейін соның кейін университет бітіріп кейін енді ең алдымен Көксудың Тамшыбаева ауылына сонда бардым. Кейін енді ауылда шақырып жігіттер енді осында баяғыда досым болып еді. Спортта бірге айналысқан Егебаев Ниет деген сол спорт школын ашып қапалға сол жаққа барғам. Содан кейін 4-5 жыл істеп енді көрсеттім, нағылса да жақсы көрсетіп неткеннен кейін мені райкомға жұмысқа алатын болды. Инструкторға балам дейді, мен айттым, мен қалай инструктор болып барам, бармаймын деймін. Мен исполкомды кәдімгідей аудандық бір конституционный отделдің бастығымын. Содан кейін жігіттер күліп, өй бұл райком, барыңдар, ел оған шақырған нетпей жүр, сен шақырса бармайсың деп. Сонымен келісіп, бірінші хатшыға приемда болып, содан кейін кіріп, барайын десем, әлгі неге барғаннан кейін оргадделді, маған өмірбаяның жаз дейді. Қазақша жазбасам, жоқ, маған орысша жаз дейді. Сонда маған орысша өмірбаян жаздырып, бір анықтама жаздыртып, сонда әлгі еще қатемді көрсетіп, қызыл қарындаш ручкама мынша деген өтір енді болады ғой енді оның кейін әлгі сонда көрдіңіздер ма бізге жұмысқа алу үшін орысша жаздырады міне ең бірінші қайды ал бізде қазір онда қазір қазақ бізді мемлекеттік органда қазақ тілін білмейтін адамдар бар ғой анау енді парламентте де әлгі жоғарғы министерствода да парламентте қазақша сөйлесе алмай орыстың жігіттері қазақша айтып масқарасын шығарып отыр оның бәрі қайдан осыдан ғой мен осы мектептен кеткен сол кездегі бұл енді совет өкіметінің енді жалпы енді білімді көтереміз деген оның да мақсаты шығар бірақ асыра сілтеніп кеткен жағы өйткені біз өз тілімізді ұмытып көбінде орысшаға беріп қойдық қатардан қалмасын деп. Үйде библиотекам бар, сол кездегі библиотекамның 60% менде орысша.
Яғни қазіргі кезде қазақ тілінің мәртебесін көтеру үшін сол замандағы мына советтік жүйе, кеңестік жүйеді қолданған тәсілді, яғни талап ету, азаматтарды мәжбүрлеу тәсілін қолдану керек қой. Ол талап ету бір, заңға келтіру керек екі, содан кейін мәжбүрленсе онсыз болмайды. Мәжбүрлейді. Енді жаңа айтып отыр. Мысалы енді Россияға біздегі бәрі орысша сөйлейді. Солар Россияға барып мемлекеттік органға қазақ тілінде жұмыс сөйлесе жұмысқа алар ма еді? Мысалы. Әрине алмайды. Алмайды. А бізде неге олай алады? Бізде қазақ тілін білмесең жұмысқа алмауың керек. Жаз қазақша өмір баянын. Осы мәселені түбіне былай үңілетін болсақ, Мейірман аға. Бәріне әкелерді жауапты қылуға болады. Яғни сол қазақ тілін білмейтін, бірақ өзі қазақ болып тұрған азаматтың әкесі бар ба ғой? Сол әкесіне ақ кезінде өзінің ана тілінде тәрбиелей алмады. Енді бұның орынды, енді ол кезде көбі балалармен білімді болсын қазақ тілінде. Енді мынаның өзі ойы дұрыс. Мысалы ойлаған ой. Ана баласын ойлағанда, мен басқа, балам басқа тілде оқса көп білімін алады деген. Но бұның ар жағында тұрған. Бірақ ол қазақ тілін ұмытпау керек. Терең қарасаң, сонда не қазақ тіліндегі білім беру төмен бе? А неге біз онда төмен болып, сол өзі қазақ бола тұрып, өзі білім, біз доктор болсын, академик болсын, профессор болсын. Онда неге білімді жаңа біз қазақ тілінде неге көтермейміз? Сол дәрежеге неге біз жеткізбейміз? Немерелеріңіз орыс тілінде оқи ма? Қазақша оқиды. Бәрі. Бәрін қазақша оқып жатырмыз. Дұрыс. Үлкендерде кеткен мүмкін өз немерелерді жібергіңіз келмейді. Жібереміз. Қазір оған қазақтың мәтелдерін жаттатқызамын, ертегілерді оқытамын, сұраймын. Осындай мінекей деп өзім мақал мәтелмен кейде сөз араластырып қоямыз. Мысалы енді жаңа айтып отырмыз ғой. Ол әке көрген оқ жанады, шеше көрген том пішеді дейді. Сондықтан ол әкенің тәрбиесі бәр жағдайда орны ерекше. Әке ол таза үлгі. Кейде сенің айтқаныңнан көр істегенің өзі тәлім тәрбие болады. Ана немерем тіпті есік алдында мысалы бірдеңе істесем қасыма шақырып аламын. Көрсін деймін. Әлгі әңгімелескен болып тіпті есік алдына кеше алдың күндері қарғадар күрестерім. Шамасы келсін келмес үйренеді. Әңгімелесеміз. Оның бәрі соның күн ұлттық тәрбие. Ұл тәрбиесі дегенге тоқталайықшы. Өзіңіз спортты серік еттіңіз. Мынау кеңес заманында еркін күрестен спорт шеберісіз. Жалпы ұлдың тәрбиесінде балаларды мына спортқа бейімдеу біздің қазақ отбасыларында қаншалықты осыған жағдай жасалған, бұл қарастырылған? Бұл қазір енді жалпы біздің саясаттан спортқа деген қазір ерекше көлгін бөліп келе жатыр. Енді мен мысалы жаңағы үлкен ұл немеремді күреске апарамын, дзюдо самбосын. Соның арасында футболға да алып барамын, босо несінде. Кейін өскеннен кейін өзі таңдар деймін. Жалпы балаға менің өз пікірімде бұларды спортқа көбірек тарату. Өйткені мынау әлгі наркотик деген бар, құмарлық деген бар, ол көшенің жаман әдеттері, ол балалар ұрпағымызға үлкен жаман әсерін тигізеді. Ал спорт балалар қажет. Бұл балаларға бір секунд артық уақыт қалдырмау керек. Спортқа адамдың қайсарлығын, мықтылығын, төзімділігін адам. Содан кейін қазіргі технологиялармен бос уақытын соған айналысу керек. Жалпы балада бос уақыт болмау керек. Негіз қазіргі кезде спортқа қалыптастырып, жақсы азамат шығармаса, ол білім болмайды. Әл-Фараби айтып еді. Мысалы, тәрбиесіз берілген білім адамдар. Тәрбиесіз берілген білім алдымен ең бірінші тәрбие болу керек. Тәрбие дұрыс болса, ары қарай білім дұрыс жолға қойылады. Әкелердің ұрпақ алдындағы негізгі міндеті не аға? Әке, сіз қалай топтасыз? Енді менің енді өз ойым мына қазір мемлекет тұрғыда да кейде енді ойлайсың, қазір біраз қызмет істедік, өмірде көрдік, салыстырасың, ойлайсың. Бізге қазір ұлтжанды қазақ ұлтына қажет, мынау қазағым, әрбір қазақ жалғыз қазағым дегендей
тұрғыда қарап сондай тәрбиеде болатын бізге азаматтар тәрбиелеу керек. Мына елім деп, жерім деп тұру керек. Рухты, намысты сіңіру керек қой. Рухты, намысты, қайратты, білімді адамды бізге тәрбиелеу керек. Ол ең біздің негізгі міндетіміз. Ол келешегімізді тәрбиелемей, біздің ол келешек дұрыс ұрпақ болмайды. Онда ата ол жерде атаның рөлі ерекше деп айтуым керек. Ана деген енді ол үйде отырып жаңа тіл жөніндегі айтқанда да ана біріншіден тілді қазақша сөйлеу керек. Ана сөйлемей бала сөйлемейді. Қазақ жақсы болсын, жаман болсын, бұл бәленшекеңнің баласы деп сыртынан айтады. Иә, ана түгіншенің дұрыс айтасыз. Егер ол жаман болатын болса, әкегесін шындап келген кезде. Бәленшенің баласы осындай бүлдірген екен деген әкенің аты аталады. Дұрыс айтасың, әкеген. Мұны пәленшенің баласы деп атын намысқа тиеді. Баяғыда әлгі атымды жаман кіріп сөз келтірдің деп әлгі қамшылайтын қазақтар баяғы содан ғой. Сол әкенің мысын неге жоғалтып алдық деймін да мен кейде. Дұрыс айтасың. Неге біз жоғалтып алдық әкенің мысын? Неге соны қайтадан қалыптастыра алмай жатырмыз? Енді оған жаңағы айтқаның бағана кішкене оның да әсері бар. Гендерлік саясаттағы әлгі әйелдердің рөлін көтереміз деп біраз енді соған еліктегеніміз бар. Бірақ біз енді қазақтағы қазақтың салт-дәстүріндегі әке жолын, әкені құрметтеп, әкені сыйлатып, балаға әкенің өзі үлгі тәлім-тәрбиеде болған өте дұрыс. Сізге дейін осы біздің студиямыздың қонақтары қазіргі заманғы ата-әжелерге біраз сын айтқан еді. Әжелер кимешектерін қандай да бір тәрбие сағаты болатын жерге ғана киіп барады, одан кейін шашын тарап ернін бояп жүре береді дегендей. Баяғыда 60-та ақсақал деп ауылды ойбай, енді кейін ойлаймын, мүмкін енді сол кезде соғыстан кейін үлкендердің болмағандығы ма? Бірақ енді сондай ойбай 60-тағы ақсақал келді дегенде бәрі орын тұрып төрде тамақ бер, біз енді төмен жақта төрде орын беретін. Ана кісі басы қоңқырайып, міне 60-қа келдім деп. Ал біз 35-40-та кимешек киіп жүретін. Егде адам деп есептелетін. Енді қазір өмір жасарып бара жатыр. Енді оның әлгі салт дәстүрінде жақсы жағын алған дұрыс. Енді кемпіршек киініп алып былай нетіп жүрген енді кейбіреулерге білім алған, қызмет істеген енді мұғалім болды, дәрігер болды. Мысалы оған енді бара қоймыз. Бірақ енді әлгі мейрамдарда жаңағындай бір сахналық көрілімдерде киінеттен басқа жағдайдан киіне қоймыз. Енді камзол ол енді әдет болмаған дүние ғой былай. Иә, әдет бұлдан шығып кетті енді. Оған енді қайтып келу болмас. Қазақ жалпы қазақтың салт дәстүрі деп жаңағындай қойылым, көрілім, сондай мереке, сондай кездерде. Сол біздің қазақтың салт дәстүрі сол бір музейлік көзқараста ғана қалып қалды. Иә, соны. Иә, мынау Наурыз мерекесінде біз елге көрсету үшін ғана жасаймыз. Сахналық көрінің сияқты болып. Бірақ ол күнделікті тұрмыста жоқ аға. Содан кейін де біз салт дәстүрді қайта қайта соны жаңғыртуымыз керек деп айта береміз. Оның да оның енді орынды әңгіме. Бірақ енді оған сана сезімге ай қиында ғой деймін енді. Ол айтқаның орынды. Орынды. Жалпы орынды. Ол оны өйткені жүз рет айтқанша бір рет көр деген әңгіме бар ғой. Сондан адам өзі көрсе тәлім тәрбиеде қалады ғой есін. Бізде жаңа жастайымыздан көрген нәрсемізді есімізде сақтап қаласың ғой өмір бойы. Сол сияқты. Мейірман аға, егер қазақ әкелерінің бір ережесі жазылса, кодексі жасалса, ішіне қандай арнайы ұсыныс қосар едіңіз? Ең біріншіде мен мысалы айтсам, қазақтың біз балаларды рухты түрде тәрбиелеуіміз керек. Ұлтжанды болу керек. Оның белгілі бір формуласы бар ма? Не істеу керек ол үшін? Ең бірінші енді ол тағы да сол салт дәстүрге келіп тіреліңіз. Айналып келгенде салт дәстүрге білімге бесік жыры, батырлар жыры, басқа-басқа ертегілер міне рухты көтеретін осы дүние ғой негізі. Қазақтың рухын көтеретін енді біздің салт дәстүріміз ғой. Соларды білу керек, соларды ұстауымыз керек. Ұлтжандылық, патриоттық, рухтық тәрбие беру керек деп отырған ең бірінші ол. Бұл отанын сүю керек. Ол басқа жерге қазақ айтады ғой, басқа жерде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол дейді. Ұлтарақ бол деп. Дұрыс қой енді. Дұрыс, дұрыс. Мысалы енді мен бірақ нәрсені айтайын, енді жаңағыдайды былай оқып жатырмыз, көріп жатырмыз.
Mine benim balamın erptesi bugün. Kadındı organda hizmet istedi. Osu bizim yaktın cigeti. Bir kez istedim. Sol Amerika'ya gitip kaldı. Bilimde organda hizmet istedi adam. Hazır Kamaz'a gidiyor. Yani tabusu köp olacaktı. Tabusu için barı budur. Bir tabusu için bana barı budur. Kurdun mu? O zaman yerin, yerini satıp gitti. Sizin balalarınız ertem ketem dese ne deyiz? Onda verilmeydi, barılmaydı. O ketem de aytpaydı. O terbiye bizden de ol. Buna yerin, yerin osu hizmeti istedi. Biz kendi buna en birinci жастарды ауылға ұстап жасау жағдай жасау керек. Мәдениет үйлерін жөндеу керек ол. Ең бірінші. Ол мәдениетсіз іштеңке болмайды. Жөнделіп жатқан секілді. Әлі де жоқ. Қатты қолға алу керек бұл. Әрбір ауылда мәдениет үйі болу керек. Пәлінше, мысалы, мыңнан асты ма, жүрде, любой кез келген ауылда сондай мәдениет үйі болу керек. Ол мәдениет ошағы. Спортпен айналысатын жер болу. Жастарға айналысатын шұғылданатын ештеңе жоқ ауылда. Мектеп қана бар. Учаскелік байланыс. Мысалы мен айтам. Ауылға қалай оны? Біз ауылға тарт, ауылға бар дейміз. Ауылы алтын бесігіміз деп бәріміз айтамыз. Ауған жағдай жасамай бізден. Қалай осы сен ертең жастарға бар дейсіз. Олар спортпен айналысатын орын жоқ па? Жоқ. Мектептің спорт залынан басқа зал жоқ. Ол жерде сабақ алып тәрбие беретін өздерінде жұмыстары жетеді. Әрбір ауылда бір-бір қазір мысал бастадық қой. Үлкен-үлкен Алматының маңайындағы үлкен басқа ауылдарда. Міне енді қолға алып жатыр әлгі. Біздің облыста да әрбір ауылдарда салынып жатыр. Ауданды орталықтарында спорт комплекстер салынып жатыр. Бізде әрбір ауылда болу керек. Мәдениет үйі жасалып жұмыс істеп тұру керек. Сонда жастарға баратын орын істейді. Спорттық рухани тәрбиенің негізі болады. Негізі болу керек қой. Міне, осы екеуі болса, ары қарай білім алады. Мен мынандай нәрсеге де таң қаламын, Мейірман аға. Мына біздің оңтүстіктегі көршіміз өзбек ағайындарда, содан кейін мына өзімізбен етене бірге тұратын Алматы облысының тұрғындары, Ұйғыр ауданының да тұратын ағайындарымызда мына жігіт басы, көше басы деген бір түсінік бар. Жаңағы жігіт ағасы деген сол ауылдың ер азаматтары түгел соның тілін алатын қоғамдық лауазымдар, иә. Қоғамдық лауазымдар бар. Сол ауылдың биі мысалы деген сияқты. Қазақта да бұл дүние бар еді кезінде. Иә. Қазір жоқ қой ол. Ауыл басы не деген қазір қазір бар, мына қалада, ауданда ардагерлер кеңесі деген дүние бар, бірақ оның барлығының жұмысы әкімдік тарапынан ғана жасалатын сияқты. Иә, былай істе, былай істе деп жиналысыңды өткізу ғой, мындай деп ал жалпы әлгі әрбір көшенің үлкені. Иә. Ауылдың үлкені қып, жеке жастардың арасынан, орта жастың арасынан жеке-жеке сайлап қою керек ол. Ол керек. Жастардың арасынан да біреуін сайлап қойып, әрбір деңгей-деңгей қарап сайлап қойып, солар арқылы жұмыс істеу керек. Сонда бұл тәрбие болады. Ертең бірдеңке болса, ей, сен жастар мынау білдірді ғой. Қоғамдық кеңес баяғыда ең бізге ауыр жаза не болатын? Қоғамдық жиналысқа салып, мынау десе жерге кіріп кете жаздайтынбыз. Әке шешеміз ойбай мынандай жиналысқа түсіпті масқара деп осы намыстанатын қатты. Таяқтайтын бала шағалар. Я бізде мынау жасау керек деген дүние көп, оның барлығын бүйтіп алып қарасақ, мына мемлекеттің, үкіметтің мойнына ғана іліп қоя береміз да, мынаны жасау керек деп. Ал әкелер осылайынан бірігіп, әкелерден де мына бір қоғамдық қозғалыс құрып, жаңағы ауылдың дамуына, жастардың рухани тұрғыда тәрбие алуына бір қадам жасалу керек шығар. Енді бұл көтеріп отырған мәселең өте орынды. Бұны енді мен барлық енді системада істедім. Әлгі партияда, әкімшілікте, қоғамдық спорт саласында бәрінде істедім. Енді структураның ішінен әлгі сүйегін шығып майын іштік қой, енді білеміз. Бізде көбінде сол әлі күнге дейін қалыптасқан дүние жоғарыдан нұсқау беру керек. Сонда қозғалады, әйтпесе қозғалмай қалады. Ал бір жақтан жеке нетсе бүйірден шыққандай болып тұрады. Бірақ мынаны көтеру керек. Бұны әрбір ауылды, әрбір бұның ауыл әкімінен бастап
Bularga mindet koyu kerek. Mine her bir köşünün jastardın arasından sen, balalardın arasından sen, orta jaska 40-ka deyinge sen, 50-ge deyinge sen jawap berip, köşkü başçısı sen. Bar tüptep kelgende formalizm bolup ketedi ağa sosun. Jok, formalizm emes, sonday jasatıp üyretü kerek halktın özüne. Sonda yerden analarga tibi birdenke bol bärin birdenke sorasa kimden? Tekin akimden gana soraydı. Awldın akimden. Ol yerden anadan da soru kerek. Жаңағындай қоғамдық кеңестерді құрып, өздеріне сұрату керек халықтың. Сонда өздеріне ынта берсе, сонда бұлар кішкене қозғалыс болады. Бұл өте. Енді ол азаматтық қоғам деген негізі мықты күш қой аға. Шындап алған кезде. Мысалы осы қала деңгейінде алып қарасақ, бір қоғамдық кеңестер, қоғамдық палаталар бар. Әкімдіктегілер солардың айтқанын, сұрағандарын орындап отырады. Орындап жүреді. А бірақ сол қоғамдық кеңес, қоғамдық палаталарыңыз көбіне көп өзге ұлт өкілдері басқарып отыр. Неге мына қазақ әкелері де осындай бір дүниені жасап, өздерін талап ете алатындай болды? Бұны бірі бізге енді мен жаңа сен айтқаннан кейін ойлап отырмын, мына қоғамдық альянс соларға, бұларға осы қат тапсыру керек. Бұлар ең бұл мынау айтып отырған дүние енді ол жаңағы Ұйғыр ауданында айтып отырсың, енді ол Ұйғыр аудан дегенде енді бұл әңгіме болды ғой, біздің енді ішімізде ондай аудандар болмау керек қой. Әрбір ұлттың ауданы бола беретін болса ертең не болады? Енді Өзбекстанға үлгі қолып отырсың, ол да рас, енді әлгі ол азаматтармен араласып. Олар енді салт-дәстүріне берік, мықты халық, иә? Жабық болғанымен, бірақ өз ішінде мығым. Оның бәрі жұмыс істелінген ғой солай. Олар да сондай жұмыс істелінген. Идеологиялық тұрғыда. Иә, бәрі идеологиялық тұрғыда солай жұмыс істелінген. Бұлардың идеологиясы бұл жалпы мықты. Біз ғой жаңағы ой әлгі орысша тәрбиеленіп лоялды тұрғыда қараймыз көп нәрсеге. Бізге осыған қатты көңіл бөлу керек. Мынау өте дұрыс мәселе. Қазақстанның түпкір-түпкірінде мысалы енді 130-дан астам ұлт пен ұлысқа отан болып отырмыз ғой. Сол өзге ұлт өкілдерімен ара тұра кикілжіңдер болып тұрады. Несін жасырамыз, е? Қордайда болды күрттермен, Алматы облысында бірнеше рет болған осыған дейін. Дұңғандармен болды, ұйғырлармен болды, басқа-басқа. Бірақ осындай бір резонанстық мәселелерде қазақтың әкелері тағы да үндемей қалады. Дауыс шықпайды. Миллиард, бір жарым миллиард болса да, Қытайда доминирующий нация Қытайлар. Оларға қарап сөйлей алмайсың қатты. Олар қатты айта алмайды. Ал басқа жақта да әркімде сондай ғой. Біз енді қазақта тұрғаннан кейін қазақта енді мысалы шешендерің біраз не болса да басқа ұлттарың, Кавказ ұлттар, қазақтардың, немістерің де мысалы ішімізде болғандар құрметтейді, сыйлайды, рахметін айтып жатады. Енді сол дәрежеде солай ұстап, бұлар солай құрметтеп сыйлап, соған жеткізу керек. Солай ұстап тұру керек сол дәрежеде. Мемлекет құраушы ұлтпыз. Е, мемлекет құраушы біз. Қазақстан қазақпыз ғой. Сондықтан қазаққа құрметпен қарау керек. Менің жаңағы айтқаным, әкелердің үні естілмей қалады, бірақ қазақтың қыздары батыл. Көп балалы аналардың мәселесінде қалай болды? Аналар министрліктің есігін тепкілеп барып талаптарын қойды. Еркектер тағы үндемей қалды қаға. Енді намысқа тиетін сияқты. Намысқа тиеді енді. Бұл енді бұл жерде енді бізде енді қазақта негізі батыр қыздар көп қой. Тоймерсі апамыздан бастап талай қол бастаған қыздарымыз көп қой. Қабанбай атамыздың қызы да мысалы қол бастаған. Енді қазақтың қыздары енді өжеттік болады. Енді еркектер енді жеткізе алмаған шығар, енді аналар жеткізді ғой, енді шындығын айту керек. Енді ол да қыздың батырлығын көрсетті қазақтың. Енді ол кішкене бізге енді ауырлау тиді. Сол осы аналар көтерілмесе талай дүние жасалмай қалар ма еді. Мысалы сондықтан. Тағы мынандай бір мәселе бар. Бұл енді ұрпақ тәрбиесінде аса бір өзекті деп есептеймін аға. Қазақ жаман, қазақ жалтақ, қазақ жалқау десе үндемейтіндер руының атын атап, сенің осындай руың осындай деп жамандаса шу өте қалады. Сонда біз намысымыз қайда қалды? Жалған намыс қой бұл деген. Енді
Ондай бар ғой. Ондай бар шындығында өмір болғаннан кейін. Жаңа айттым ғой. Көбінде мына жалтап болып жатқан мына қызметтегілер көбінде. Қызметке тегілер қазір олар жоғалтатын нәрсесі бар. Жоғалтып алам, қарсы сөйлемейді, шындықты айтпайды. Жағымпаздық жасайды. Сол өмірге ертең сіңіп кетеді. Ертең оны жаман әдет ертең ол. Кейбіреулер енді парасатты, ақылды азаматтар болса, балаларын ондай тәрбие бермейді. Кейбіреулер сондай өмірге қалыптасып қалады. Қалыптасады, өмірде сондай жаман тәрбие болып кетеді. Ол өте дұрыс емес. Оны мен енді қолдамаймын. Әр уақытта бізге енді азамат қып тәрбиелеу керек қой. Енді бір мынандай бір қорытынды жасайықшы аға. Мынау жылдың аяғы, желтоқсанның аяғы. Жалпы біз алдағы мынау жаңа жылдан не күтеміз? Өзіңіз жақсы күндер көп болады деп есептейсіз бе? Енді мынау биылғы жыл шындығында да бүткіл әлемге оның ішінде қазақ еліне де ауыр тиіп жатыр ғой. Мынау індет, пандемия дейміз, талай экономикамызға бәр салаға әсерін тигізіп жатыр ғой. Тіпті әрбір деңгейін мәдениет саласына да осы қаншама мықты азаматтарды бердік. Иә, қанша азаматтар кетті. Облысымызда да мысалы талай жақсы азаматтар кетіп қалды. Бірақ енді мынау алдағы жылдың бұның бәрі бізде қазір рухтандыртып, басымызды біріктіріп, елдігімізді көрсетіп, келесі жылда мынау қиын жағдайда қайта екі есе еңбек етіп, экономикамызды көтеріп, еліміздің өсіп өнуіне, өркендеуіне үлес қосуымыз керек қой бәріміз. Пандемия бізді қайрай түсті. Е, мына қиыншылық қайта бізді жұмылдырып, қайырып, осы шыңдап елімізді ары қарай жақсы жағына, өсуіне, өркендеуіне үлес қосуға сондай да қажет. Сонда біз дұрыс боламыз ғой. Мына қиындықты бірге жеңген бір жағыдан бас, бір жеңнен қол шығарып осы көп көтерген жүк жеңіл болады деп сондай бәріміз жұмылдырып осы еліміздің өсіп өркендеуіне үлес қосуымыз керек. Сабақтастық болу керек. Бұйыртса қоса да берейік аға. Иә. Мейірбан аға, біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне таяған екен. Мына арнайы студиямызға келіп жақсы сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Деніңізге саулық тілеймін. Рахмет. Өздеріңе де табыс тілейміз. Мынау өте қажет. Әсіресе мынау жастарымызды тәрбиелеуге мына мен өзім жаңа естіп жатырмын, бағдарламалар өте қажет, өте дұрыс. Өміршің болсын бағдарламасы. Құттықтаймыз. Мына келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын. Жаңа жыл жақсылық әкелсін. Әмин. Жамандықтың бәрі ескі жылмен кетсін. Жаңа жылда тек қана жақсылық, қуаныш, бақыт болсын. Рахмет аға, еліміз еңселі болсын, халқымыз рухты болсын. Әмин. Құмбатты көрермендер, сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі хабары эфирде келесі жолыққанша.